Асы мәртебелі Нұрсұлтан Әбішұлы, құрметті әріптестер, мәжілістегі Нұр Отан партиясының фракциясы мен үкіметтің кеңейтілген бірлескен жиналысын ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Біздің бүгінгі бірлескен отырысымызға Нұр Отан партиясының төрағасы, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қатысып отыр. Сонымен қатар жиналысымызға парламент мәжілістегі Нұр Отан партиясы фракциясының мүшелері, президент әкімшілігінің, үкіметтің басшылары және тұңғыш президент елбасы кеңсесі мен Нұр Отан партиясы орталық аппараттың жауапты қызметкерлері қатысып отыр. Құрметті әріптестер, күн тәртібіндегі бір ғана мәселе бар. Ол Нұр Отан партиясының Қазақстан 2021 бірлік тұрақтылық жасампаздық сайлау алды бағдарламасын және Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бастамашы болған 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру жөніндегі 100 нақты қадам ұлт жоспарын орындау барысы туралы. Осыған байланысты алғашқы сөз Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Ұзақбайұлы Мамин мырзаға беріледі. Аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, құрметті Нұр Отан партиясының парламент фракциясының депутаттары, бүгінгі таңда үкімет Нұр Отан партиясының қолбасшысы аса қадірлі Нұрсұлтан Әбішұлының алға қойған барлық міндеттерін жүзеге асыру мақсатында жоспарлы әрі нысаналы жұмыс жүргізуде. Халықтың әл-ауқаты мен өмір сүру сапасын арттыруға және экономиканы одан әрі дамытуға бағытталған партияның Қазақстан 2021 бірлік тұрақтылық жасампаздық атты сайлауларды бағдарламасы және 100 нақты қадам ұлт жоспарын тиімді жүзеге асыру қамтамасыз етілуде. Аса мәртебелі Нұрсұлтан Әбішұлы, сіздің тапсырмаларыңызды сапалы орындау және нақты нәтижелерге қол жеткізу үшін екпінді іс-қимылдардан тұратын жол карталары әзірленді. Партияның парламент фракциясымен үйлесімді жұмысының арқасында сайлауалды бағдарламасында барлығы міндет мақсаттарға өз уақытында қол жеткізуге мүмкіндік жасалынды. Осы ретте фракциямен бірлесіп жүзеге асырылып жатқан шаралар Нұр Отан партиясының халықтың алдындағы сайлаулардың міндеттемелерін толығымен орындап, қоғамда тиімді шешімдер қабылдайтын нақты істердің халық бірлігі партиясы ретіндегі беделін күшейтуге үлес қосуда. Глубоко уважаемый Нурсултан Абишевич, уважаемые участники заседания, по предвыборной программе партии реализуется план мероприятий, который содержит 112 мероприятий. Из них на сегодня 31 уже исполнено и 81 находится на исполнении. Все направления платформы охватывают решение самых насущных проблем. Разрешите кратко остановиться на некоторых из них. По первому направлению программы четкий план действий. Из 12 мероприятий уже исполнено 5. Благодаря реализации программы «Нурлы жол» Казахстан стал трансконтинентальным мостом между Европой и Азией. Проводится масштабная модернизация транспортной инфраструктуры, включая в себя сеть автомобильных дорог республиканского и местного значения, морской портовой инфраструктуры и аэропортов. Полностью сформирована оптимальная сеть железных дорог. Формируется логистическая инфраструктура. В следующем году будет обеспечен проезд по основным транзитным автомобильным коридорам. По второму направлению, об экономических преобразованиях, из 58 мероприятий исполнено 9. Полностью завершена модернизация всех отечественных НПЗ. Начато строительство завода по производству полипропилена мощностью 500 тысяч тонн в год. Ведется подготовительная работа по реализации проекта по производству полиэтилена мощностью 1 миллион 250 тысяч тонн. По итогам 2018 года объем экспорта обрабатывающей промышленности по сравнению с 2016 годом вырос на 21,7% и составил 15,7 миллиарда долларов. А экспорт услуг увеличился на 15,8% до 7,3 миллиардов долларов. В целом 2016 года объем промышленности в стране вырос на 15,7%, а обрабатывающий сектор на 16,3%. Глубоко уважаемый Нурсултан Абишевич, обозначенные вами 100 конкретных шагов по реализации 5 институциональных реформ позволяют провести коренные преобразования в обществе и государстве. На сегодня исполнено 58 шагов, 39 имеют долгосрочный характер, 3 шага реализуются в рамках программы «Рухани Жаңғыру». За 4 года реализации плана нации принято 76 законов, более 500 правовых актов, отвечающих задачам нового этапа государственного строительства. По первой реформе
формирование профессионального государственного аппарата. Из 15 шагов на исполнение остаются 2 шага, касающиеся перехода на карьерную модель госслужбы и новой системы оплаты труда. По второй реформе обеспечения верховенства закона предусмотрена реализация 19 шагов, из которых на исполнение остается 1 шаг по вопросу модернизации пенитенциарной инфраструктуры в рамках ГЧП. Вами, уважаемый Нурсултан Абишевич, поддержано предложение о поэтапной модернизации учреждений УИС. По третьей реформе индустриализации и экономический рост. Из 50 шагов реализовано 17. Приняты новые кодексы в трудовой, налоговой, таможенной сферах в области недропользования. Усовершенствовано антимонопольное и строительное законодательство. Обеспечен 100% электронное таможенное декларирование и разработана национальная система учета товаров. В целях развития Международного финансового центра Астана, как площадки по привлечению инвестиций, разработаны и внесены в Маджлис соответствующие поправки в Конституционный закон. По четвертой реформе идентичность и единство. Из 6 шагов исполнены 3. Реализация оставшихся 3 шагов осуществляется нами в рамках исполнения программы Руханина Жангару. По пятой реформе формирование подотчетного государства. Из 10 запланированных реализовано 7 шагов. Создан Институт общественных советов и ежегодных отчетов перед населением. Функционирует открытое правительство. Госкорпорации по правительству для граждан на сегодня оказано более 125 миллионов услуг. Глубоко уважаемый Нурсултан Абишевич, экономика Казахстана продолжает демонстрировать устойчивый рост, что подтверждается международными финансовыми институтами, такие как Международный валютный фонд и Азиатский банк развития, которые повысили прогнозы Казахстана по росту экономики. Кроме того, рейтингом агентства Moody's повышена кредитная оценка страны. В октябре улучшена позиция Казахстана в глобальном индексе конкурентоспособности до 55 места. По результатам 9 месяцев темпы роста экономики составили 4,3%. Принципиально важно, что рост экономики сопровождался опережающим увеличением реальных доходов населения. Привлечение инвестиций и наращивание капиталоемкости экономики является одним из приоритетных направлений деятельности правительства. На сегодня уже сформирован пул инвестпроектов на сумму 41 триллион тенге. В рамках решения задач по привлечению инвестиций мы намерены довести уровень инвестиций в основной капитал до 30% ВВП уже к 2025 году. Достижение указанных показателей является базовым условием для обеспечения 5% роста национальной экономики в 2024 году. Уважаемый Нурсултан Абишевич, правительство приложит все силы для реализации поставленных вами задач. Аса мәртебелі Нұрсұлтан Абишұлы, енді фракция жұмысын бойынша маған баяндауға рұқсат етіңіз. Аса мәртебелі Нұрсұлтан Абишұлы, сіздің тікелей тапсырмаңыз бойынша мәжілістегі фракция жұмысына жаңа серпін берілді. Енді біздің барлық жұмысымыз келесі мақсаттарға бағытталады. В первую очередь, согласно вашему поручению, уважаемый Нурсултан Абишевич, мы прежде всего проанализировали ход реализации предвыборной программы партии «Казахстан-2021. Единство, стабильность, созидание». Эта работа была проведена в сжатые сроки и в тесном рабочем контакте с правительством, с центральным аппаратом партии, а также со всеми заинтересованными государственными органами. Здесь надо сказать, что парламентом принято 72 закона, направленных непосредственно на выполнение предвыборных обязательств партии. То есть вся законодательная база для реализации предвыборной платформы создана. Всего предвыборная программа партии включает 112 обязательств. В результате проведенного анализа установлено, что полностью на сегодняшний день из этих 112 обязательств выполнено 31 предвыборное обязательство. 75 находятся в стадии исполнения и 6 пунктов, реализация которых находится на особом контроле фракции и правительства. О них сейчас подробно доложил премьер-министр. Со своей стороны, депутатский корпус, пользуясь тем, что у нас в работе находится проект республиканского бюджета трехлетнего, работает над тем, чтобы обеспечить финансирование всех оставшихся предвыборных обязательств партии. В частности, депутатами уже внесены предложения по перераспределению 85 миллиардов тенге на эти цели, а также на выполнение других ваших поручений. В целом, мы вместе с премьер-министром каждые 2 недели проводим контроль хода реализации предвыборной программы партии. И эта работа
в этом направлении будет продолжена. Таким образом, уважаемый Нурсултан Абишевич, у нас есть уверенность в том, что мы вместе с правительством доложим вам о полном выполнении всех предвыборных обязательств партии Нур Отан в установленные сроки. Во-вторых, фракция также проанализировала, как осуществляется план нации, 100 конкретных шагов по реализации 5 институциональных реформ. И сейчас могу доложить, что 58 шагов уже исполнены. На стадии исполнения плана нации находится 42 шага, из которых выполнение 2 требует повышенного внимания. На них также сейчас остановился премьер-министр. Тщательно изучив ситуацию, Нурсултан Абишевич, мы, как и правительство, пришли к выводу, что один шаг из этих 2 необходимо вынести на рассмотрение Национальной комиссии по модернизации для дальнейшего его принятия решения. Хочу отметить, что каждый комитет Мажилиса по своему направлению ведет полный мониторинг хода исполнения конкретных шагов плана нации. И эту работу мы также продолжим. В-третьих, Нурсултан Абишевич, фракция взяла на жесткий контроль исполнения и всех государственных программ. Профильные комитеты Мажилиса, каждый по своему направлению, контролируют сегодня выполнение прежде всего таких значимых государственных программ, как программа индустриально-инновационного развития, программа инфраструктурного развития Нурлы-Жол и программа жилищного строительства Нурлы-Жер и другие. Здесь обращает на себя внимание тот факт, что в отдельных случаях в предвыборной программе партии и в государственных программах по-разному определены показатели конечного результата. В связи с этим хотелось бы предложить, чтобы в перспективе индикаторы предвыборной программы партии и государственных программ корреспондировались между собой. Это даст возможность более эффективно достичь целей как предвыборной платформы, так и реализации государственных программ. Глубоко уважаемый Нурсултан Абишевич, в целом парламентская фракция партии Нур Отан работоспособна. Мы настроены на системную инициативную деятельность, чтобы быть активным проводником всех ваших идей и стратегических замыслов. Так есть, так будет и впредь. Все ваши инициативы, важнейшие государственные программы будут, как всегда, получать всю необходимую законодательную поддержку. И все задачи, которые вы ставите перед нами, будут успешно реализованы. Спасибо. Келесі сөз Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары, қаржы министрі Әлихан Асханұлы Смайылов мырзаға беріледі. Аса мәртебелі Нұрсултан Әбішұлы, құрметті партия мүшелері. Үкіметтің басым міндеттерінің бірі кәсіпкерлікті дамыту мен қолдау. Бүгін экономикалық белсенді халықтың 30%-тен астамы шағын және орта бизнесте жұмыс істейді. Соңғы 5 жылда шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 1,5 есеге өсіп, 1,3 миллионнан асты. Дүниежүзілік банктың Doing Business рейтингінде Қазақстан, Франция, Жапония, Түркия сияқты экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының елдерінен озып, әлемдегі 190 елдің ішінде 28-ші орынға ие болды. ОСР стандарттарына сәйкес бәсекелестікті дамыту бойынша жұмыстар атқарылуда. Қазіргі уақытта экономикадағы шағын және орта бизнес үлесі 28,5% құрады. Үкіметтің алдында бұл көрсеткішті 25-ші жылы 35%-ке және 50-ші жылы 50%-ке дейін жеткізу міндеті тұр. Бұл үшін жүйелі шаралар қабылдануда. Бірінші, бизнес-климатты жақсарту мақсатында заңнама жетілдірілуде. Қазіргі уақытта кәсіпкерлікті дамыту бойынша заң нормаларының 8-ші пакеті әзірленді. Ол кәсіпорындарды тіркеуді, рұқсат құжаттарын алуды жеңілдетуге, миноритарлық акционерлерді қолдауды күшейтуге және бәсекелестікті одан ары дамытуға бағытталған. Екінші, шағын және орта бизнесті қолдаудың ең тиімді құралы ретінде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы іске асырылуда. Осы бағдарламаның іске асыру жылдары 14 мыңнан астам жобаға 2,5 триллион теңге сомасындағы кредиттерге 241 миллиард теңге субсидия бөлінді. 6 мың жоба бойынша 230 миллиард теңге сомасындағы кредиттерге кепілдік берілді. Жаңа бизнес идеяларға 3 миллион теңгеге дейін мемлекеттік гранттар беріледі. Атап айтқанда 2,5 мыңнан астам жоба бойынша 5,7 миллиард теңгеге гранттар бөлінді. Кәсіпкерлікке үйрету үшін 200 мың адам оқытылды. Бағдарламаға қатысушылар 95 мың жаңа жұмыс орнын құрып, 19 триллион теңгеге өнім өндірді және 1,2 триллион теңге салық төледі. С 1 января проводится налоговая амнистия для субъектов МСБ,
путем списания начисленных пеней и штрафов при условии уплаты налогоплательщикам суммы основного долга. Сегодня амнистией воспользовались 43 тысячи субъектов МСБ, которые выплатили 8 миллиардов тенге налогов, и им списано 2,3 миллиарда тенге штрафов и пений. С 2020 года предусмотрена передача местным бюджетам поступлений КПН от МСБ. Это суммарно 1,3 триллиона тенге на предстоящие 3 года. Данная мера будет стимулом для акимов активно развивать МСБ в своих регионах. С 1 января 2020 года субъекты микро и малого бизнеса, те, которые применяют специальные налоговые режимы, законодательно будут освобождены от уплаты налогов на доходы. Одновременно с этим вступит в силу 3-летний запрет на их проверки. Налоговые каникулы субъектов микро и малого предпринимательства позволят им высвободить денежные средства и направить их на расширение и развитие бизнеса. Это 382 миллиарда тенге на 3 года. В рамках совершенствования системы государственных закупок проводится работа по обеспечению добросовестной конкуренции и развитию МСБ. При этом сокращается доля госзакупок с одного источника, которая снижена с 72% в прошлом году до 49% по итогам 9 месяцев текущего года. Проводится работа по повышению в закупках местного содержания. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, үкімет халықты жұмыспен қамту және экономиканың бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін кәсіпкерлікті дамытуға ерекше көңіл бөледі. Атамекен ұлттық палатасымен бірлесе отырып, бизнестің проблемалық мәселелерін шешу бойынша кешенді жұмыстар жүргізуде. Сіздің 5 институционалдық реформаларыңызды одан әрі іске асыруға, мемлекеттің экономикадағы үлесін төмендетуге және дамыған елдердің стандарттарын енгізуге бағытталған тиісті шаралар қабылданатын болады. Сіз берген барлық тапсырмалар орындалады және оларды іске асыру үшін бюджетте тиісті қаражаттар көзделген. Назарларыңызға рахмет. Келесі сөз Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Бердібек Мәшбекұлы Сапарбаев мырзаға беріледі. Аса мәртебелі Нұрсұлтан Әбішұлы, құрметті әріптестер, Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасында халықтың жағдайын жақсарту, еңбек етуменен байланысты тапсырмаларыңыз рет-ретіменен орындалып келеді. Азаматтардың ахуалын арттыру үшін ең қажеттісі жұмыспенен қамту, өңірлерді аралап, халықпенен кездескен кезде де табыс табу, жастарды қолдау, әлеуметтік көмекке тең жағдай жасау, азаматтарды толғандыратынына көзіміз жетті. Елімізде жұмыспенен және жаппай кәсіпкерлікті дамыту сіздің тапсырмаңызға сәйкес қабылданған мемлекеттік бағдарлама еңбек арқылы жүзеге асырылуда. 2019 жылдың 9 айында жұмыспен қамту шараларыменен 500 миллиондай адамдар қамтылды. Оның ішінде 335 мыңы жұмысқа орналасты. Жастар жылы аясында жастарды белсенді жұмыспен қамту шараларына тарту жалғасып келеді. Жастар практикасына 30 мыңнан астам адамдар жіберілді және жаңа кәсіпкер бағдарламасы аясында 30 мың адам кәсіпкерлік негіздерін оқыды. Жұмыспен қамту көрсеткіштерінің ең маңыздысы ол жаңа жұмыс орындарын ашу. Болжамға сүйенсек, 2021 жылы жұмыс орындарының таза өсімі 283 мыңға, жұмыс күші 9 миллион 400 мың орынды құрайтын болады. Осыған байланысты еңбек нарығын қамтамасыз ету үшін жыл сайын біз ең кем дегенде 370 мың жаңа жұмыс орындарын ашуымыз керек. Биылғы жылы ең кем дегенде 332 мың жаңа жұмыс орындары ашылатын болады. Қазіргі таңда ол тапсырма 80%-ға орындалды. Жұмыспен қамту шараларының қолжетімділігін арттыру мақсатында электрондық еңбек биржасы қызмет етіп келеді. Биржаға 7 интернет алаңы, 54 жеке жұмыс орындарымен қамту агенттіктері қосылған. Тек осы мынау 9 айдың ішінде осы биржа арқылы 386 мың адам жұмысқа орналасты. Қазіргі таңда 50 мыңдай бос вакансия бар. Сондай-ақ электрондық еңбек шарттары да жинақталуда. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, халықтың тұрмыс жағдайын жақсартуға бағытталған бір қатар іс-шаралар жүзеге асырылуда. Біріншіден, өзіңіздің тапсырмаңызға сәйкес осы биылғы жылы жұмыскерлердің жалақысы 2 есе өсті. Ең төменгі жалақының мөлшерін арттыру 1 миллион 300 мың адамның табысын ұлғайтуға мүмкіндік берді. Маусым айынан бастап 1,5 миллионнан астам мемлекеттік және азаматтық қызметкерлердің
жалақысы орта есеппенен 30%-ға өсті. Олар негізінен мұғалімдер, дәрігерлер, мәдениет, спорт, әлеуметтік қызметкерлер. Екіншіден, 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап, ол да сіздің тапсырмаңыз болған, мынау ең төменгі жалақы алатын азаматтардың мынау салық жүктемесін төмендету жөнінен олар 10 есе төмендетті. Бұл жерде енді мынау жергілікті бюджетке түспей қалатын салық бар, оған республикалық бюджеттен қосымша 29 миллиард қаржы бөлінді. Үшіншіден, ағымдағы жылы әлеуметтік төлемдерге республикалық бюджеттен 3 триллион 100 миллиард теңге бөлінді. 3 миллион 700 мың адам қазіргі таңда Нұрсұлтан Әбішұлы уақытылы өзінің зейнетақысы менен жәрдемақысын алып келеді. Төртінші, аз қамтылған азаматтарды қолдау үшін атаулы әлеуметтік көмек көрсетілуде. Төлем жасау үшін күнкөріс деңгейінен 40%-дан 70%-ға дейін көтерілді. Биылғы жылы осы әлеуметтік көмек алғандардың 63% балдар, яғни 1 миллион 400 мың бала қамтамасыз етілді. 100 мыңнан астам отбасы бір реттік төлем арқылы жеке шаруашылық қожалығын дамытып, ауыл шаруашылық техникасын алды. 12 мың отбасы өзінің кәсібін ашып, жаңа жұмыс орындарын ашуға қол жеткізді. Қорытынды айтқанда, құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сіздің берген тапсырмаларыңыз дер кезінде сапалы орындалады, халықтың әл-ауқатын жақсартуға себебін тигізетін болады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сөз Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Роман Васильевич Скляр мырзаға беріледі. Аса мәртебелі Нұрсұлтан Әбішұлы, құрметті партия мүшелері, көлік инфрақұрылымын дамыту 2015-2019 жылдарға арналған Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылуда. Нәтижесінде 2400 шақырым республикалық маңызы бар автомобиль жолдары салынды және қайта құрылды. 1100 шақырым жаңа темір жолдар пайдалануға берілді. Қытай мен шекаралас терминал инфрақұрылымын өткізу қабілеті жылына 40 миллион тоннаға дейін ұлғайтылды. Ақтау портының кеңеюіне және Құрық портының құрылысына байланысты Каспийдегі порт инфрақұрылымын өткізу қабілеті жылына 27 миллион тоннаға дейін ұлғайтылды. Нұр-Сұлтан қаласында жаңа теміржол вокзалы және жаңа әуежай терминалы салынды. 15 әуежайда ұшқыну жолағында қайта құру аяқталды. Созданный инфраструктурный каркас усилил интеграцию нашей транспортной сети в международные коридоры и закрепил за Казахстаном статус основного сухопутного транзитного хаба между Азией и Европой. При этом объем контейнерного транзита между Китаем и Европой ежегодно растет в 2 раза. Благодаря инвестиционной привлекательности транспортной инфраструктуры идет реализация концессионного проекта «Бакат» с объемом инвестиций более 150 миллиардов тенге. Инвесторы также выражают заинтересованность и в других проектах ГЧП. В сфере гражданской авиации за последние 3 года казахстанскими и иностранными авиаперевозчиками открыто 19 новых маршрутов и увеличена частота рейсов. Количество транзитных пассажиров с 2015 года увеличилось в 4 раза и до конца текущего года вырастет до 1 миллиона человек. Расширяется международная транспортная доступность города Нур-Султан. С начала года открыты новые направления в Токио, Улан-Батор и Прагу. Планируется запуск прямых рейсов в Шанхай, Сингапур и Нью-Йорк. Отечественный лоукостер Flyr с 1 мая текущего года начал свою деятельность. Реализовано более 500 тысяч билетов, что существенно снизило цены на внутренние перелеты. В автодорожной сфере в текущем году строительством и реконструкцией охвачены рекордные 4500 километров автодорог республиканского значения. За счет введения платности мы обеспечим содержание республиканских автодорог. По итогам года ежегодный сбор по платным участкам общей протяженностью 670 километров составит порядка 5 миллиардов тенге, а к 2023 году уже 11 тысяч километров дорог будут платными. Для обеспечения граждан Республики Казахстан комфортной дорогой до дома, в том числе в текущем году объем финансирования автодорог областного и районного значения увеличен по вашему поручению, Нурсултан Абишевич, до 200 миллиардов тенге, и к 2025 году до хорошего состояния будет восстановлено 95% автодорог местного значения. Все задачи, поставленные вами по созданию комфортной и доступной транспортной инфраструктуры, которая повысит мобильность и качество жизни населения, будут исполнены. При этом меры по дальнейшему развитию транспортно-логистического комплекса страны найдут отражение в продолженной до 2025 года программе «Нурлы жол».
Глубоко уважаемый Нурсултан Абишевич, по вашему поручению с 2017 года ведется реализация программы «Нурлы жер», которая направлена на повышение доступности жилья для широких слоев населения, в рамках которой развивается жилищная инфраструктура. Программа стимулирует рыночные механизмы и уменьшает государственное участие в жилищном строительстве за счет привлечения частных инвестиций и накопления населения. Показателем эффективности программы является то, что на 1 государственный тенге уже привлечено 6 тенге частных инвестиций. Всего за период реализации программы в жилищный сектор направлено 3,2 триллиона тенге инвестиций, и жилищные условия улучшили более 290 тысяч семей. Так, в прошлом году введены рекордные 12,5 миллионов квадратных метров жилья, и это самый высокий показатель на душу населения среди стран СНГ. Аса құрметті Нұрсұлтан Абишұлы, сіз қойған барлық тапсырмаларыңыз орындалады. Сіздің стратегиялық бастырмаларыңыз экономикалық өсуді қамтамасыз етуге және Қазақстан Республикасы халқының әл-ауқатын жақсартуға бағытталған жаңа мемлекеттік бағдарламаларда әзірлеуде көрініс тапты. Назарыңызға рахмет. Құрметті әріптестер, енді сөз Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа беріледі. Бүгін біз Нұр Отан партиясы фракциясымен өкіметпен бірлесіп сайлау алды бағдарламаларымыздың қалай орындалғанын айтып отырмыз. Себебі келесі сайлауға уақыт көп емес. Қазір мұнаны қалай орындалғанымызды анықтап, шешіп, ендігі бағдарламада не істеу керек екенімізді ақылдасып алуымыз керек. Сондықтан өте уақытылы, дұрыс өткізіп отырған шаруа деп ойлаймын. Бүгін дүние жүзіндегі болып жатқан жағдайдың барлығын көріп отырсыңдар, біліп отырсыңдар. Дамыған елдердің барлығында неше түрлі көңіл күйге тап болып отырғанын білесіздер. Осының барлығы әлеуметтік жағдайға, экономиканың өсу жағдайына байланысты. Сондықтан барлық дүние жүзіндегі саяси партиялар тұрақтылықты, саяси бағдар сабақтастарын игеруді көздеп отыр. Ол үшін қоғамымызда бірлікті, азаматтардың нақты проблемаларын жедел шешуді қамтамасыз ететін болсақ, сонда ел түсінетін болады, жұмысымызды нақты көрсете аламыз. Мұндай жағдайда басқарушы партияның рөлі барлық мемлекеттерде өте жоғары екені бәрімізге анық. Соңғы мәжілістің сайлауында естеріңізде болса, Нұр Отан партиясы сайлаушылардың 82,2% дауысын алды. Бұл бұрын соңды болмаған сенімге біз ие болдық. Қазіргі таңда қоғам мен элитаны партия атынан сайланған президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың айналасында топтастыру міндеті тұр алдымызда. Президенттің айтқан бағдарламаларын орындау керек. Жалпы барлық бағдарламалар мен айтып келе жатқан барлығы өкіметпенен, партиямен бірлесіп жасалған болатын. Қазір де солай. Сондықтан бірлесіп, ол бағдарламаны орындау жағын қарап, еліміздің жетекші күші ретінде партия мемлекетіміздің стратегиялық бағдарламаларына көңіл аудару керек. Сондықтан өкімет пен партия бірлесіп, халықтың мүддесіне жұмыс істеп отыр. Біздің мақсатымыз қазір бүгінгі айтылған мәселелерді бәріміз тыңдадық. Өкімет басшысының орынбасарларын, өкімет мүшелерінің жасалып жатқан жұмыс қыруар. Біздің партияның шаруасы түсіндіре білу, соны қадағалай білу, осал жерлеріне қатынасып, не істеу керек екенін уақытында айтып отырып. Бірлесіп жұмыс істеу дегеннің мақсаты осы болады. В 2017 году мы внесли серьезные изменения в Конституцию страны и модернизировали политическую систему путем перераспределения полномочий между ветвями власти. В результате парламентские партии получили реальные рычаги влияния на дела исполнительной власти. Согласно моим поручениям, озвученным на политическом совете недавно, правительство и фракции проанализировали исполнение предвыборной программы партии до 2021 года и плана 100 конкретных шагов, о чем сегодня идет речь. Мы достигли немало положительных результатов, и премьер-министр и члены правительства доложили. То, что было сказано, достоин того, чтобы нам глубоко и широко разъяснять людям. Это прошло только 3 с лишним года. Создано более 430 тысяч рабочих мест только за это время.
2,7 тысяч километров дорог, как было сказано. Запущен Евразийский трансконтинентальный коридор от Тихого океана до Каспийского моря, дальше через Кавказ в Европу. Это дает нам за счет контейнеров, которые увеличиваются каждый год в 2 раза, в конечном счете мы уже получаем больше $1 миллиарда, до $5 миллиардов зарабатывать на транзите. Это очень выгодно, и Казахстан становится транзитным государством. Поскольку мы не имеем выхода морям, океанам, это очень важно. Благодаря государственной поддержке доля малого и среднего бизнеса в валовом внутреннем продукте поднялся до 28%. И это хороший показатель. Мы имели около 20% всегда. Наша задача в программе войти в 30 развитых стран, 50%, если будет работать, экономики будем получать через малый и средний бизнес, это поднимет устойчивость экономики и устойчивость государства. Только за год мы улучшили рейтинг Казахстана Doing Business на 8 позиций, заняв 28 место. Это хороший результат. 6 раз вырос объем микрокредитования малого бизнеса, составив 64 миллиарда тенге. В индексе глобальной конкурентоспособности за 2019 год Казахстан занимает 55-ю строчку из 140 с лишним стран. В целом, предвыборные обязательства партии, можно сказать, выполняются, но не в полном объеме, что мы и сегодня обсуждаем. Надо стремиться выполнить все наши обязательства. Если вы хорошо помните, все мои послания я всегда старался упаковать финансами, и ничего сказанного не оставалось в стороне, мы все выполняли. И сейчас так надо идти. В рамках реализации плана нации 100 конкретных шагов исполнена половина пунктов. Я рекомендую всем еще раз поднять этот план 100 шагов, стряхнуть пыль и почитать. Там все, что нам необходимо для дальнейших шагов, для развития. Все, по всем отраслям. Знаю, что неисполненные сейчас находятся на стадии исполнения, надо взять это под контроль. Однако существуют риски с невыполнением некоторых пунктов предвыборной программы партии и 4 шагов плана нации. К примеру, насыщение рынка отечественными продуктами питания, там было сказано, один из пунктов. По итогам года импорт сельскохозяйственных продовольственных товаров остается высоким. 3,6 миллиарда долларов США, в 2015 году было 3,4, то есть растет. За 3,5 года импорт мяса снизился только на 4%, составляет 49%. Я постоянно говорю, что уж продовольствием мы должны себя обеспечивать максимально, не завозить продукты. Мы сельскохозяйственная страна. Знаете, безопасность заключается в нескольких вещах. Безопасность – это, конечно, вопросы обороны, безопасность энергетическая и продовольственная – это самое главное – безопасность государства. Можем кормить, можем отапливать и можем жить, производя продукцию. Сможем ли мы добиться, оставшие 1,5 года, добиться показателей, которые мы хотим иметь? Остается открытым вопрос еще несколько сот сел обеспечения широкополосным интернетом. Также мы ставили задачу в этих шагах провести трансформацию высших учебных заведений, оптимизировав их с учетом международных стандартов. Однако уменьшения не произошло. Вопрос не в количестве, а кого выпускают, кому нужны эти специалисты. Мы наплодили столько сейчас юристов и экономистов, которые сейчас ходят, не могут работу найти. Берег любой. Или там, где невозможно привлечь ни профессуру, ни качественный преподавательский состав. Более того, количество вузов постепенно опять увеличивается. Я не говорю, обязательно надо уменьшать, срезать. Каков? У него есть база для того, чтобы учить? У него есть лабораторные комплексы? Основания есть? Пожалуйста, создавай. Поэтому я за то, чтобы казахстанские вузы готовили нормальных специалистов. В целом, наша предвыборная программа партии не интегрируется в систему государственного планирования. Всем известно, что в нынешних условиях после изменения Конституции правительство слагает свои полномочия перед вновь избранным маджлисом. В связи с этим
Предвыборная программа победившей партии должна ложиться в основу пятилетней деятельности правительства. Ничего сложного в этом не вижу я. То есть она должна стать совместным планом. Члены фракции партии Мажилиса должны постоянно контролировать исполнение программы. Кроме того, необходимо учесть предыдущий опыт при разработке новой предвыборной программы нашей партии. Жизнь на месте не стоит, время вносит всегда свои коррективы, да еще в наше время колышется все, глобальная экономика, глобальный мир, меняется то туда, то сюда. Поэтому надо изучить и внести соответствующие поправки, те обязательства, которые мы на себя брали. Отдельные пункты, может быть, время сказало, что она уже не нужна или выполнена. Пересмотреть ввиду изменений социально-экономической ситуации в целом. В связи с этим полагаю возможным поддержать отдельную позицию правительства по корректировке отдельных показателей. Не снимать его, может быть, следует поменять некоторые пункты. Нам важна суть, важно значение. При этом сформулировать четкие аргументы, чтобы объяснить избирателям, почему мы такие решения принимаем. Біздің мақсатымыз, біздің партиямыздың ұзақ мерзімді көшбасшылықты сақтау. Алдағы мәжіліс сайлауына партияның жаңа сайлауалды бағдарламасын әзірлеу қазірден кіріскен жөн. Түрлі әлеуметтік топтардың өзекті мәселелерін шешуге бағытталған тәсілдерді қолданған қажет. Яғни, олардың қорғау мәселелерін жеке-жеке шешу, адамдардың нақты сұраныстарын өтеу, немесе тиісті түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет. Сайлау алды бағдарламаны әзірлеу барысында ғылыми тәсілдерді қолдану қажет. Әлеуметтік зерттеулердің дәйектерін пайдаланып, сарапшылардың пікіріменен санасқан жөн. Келесі жылы аумақтарды дамыту бағдарламаларын жүзеге асыру аяқталады. Біздің ондай бағдарламамыз бар еді, әр ауданның, әр регионның өзінің жұмыстары бар. Қазір бұл бағдарламалар тиісті деңгейде іске асып жатқан жоқ. Әкімдер әзірлейді оны, әр өңірдің, министрліктер келісім береді, ауылдағы мәслихаттар оны бекітеді, бірақ тиісті бақылау жоқ, кейбіреулері тіпті орындалмай шаң-шаң болып қалады. Жоспарланған көрсеткіштер үнемі түзетіліп жатыр. Сондықтан ұлттық экономика министрі, Нұр Отан партиясы фракциясымен бірге осы бағдарламалардың орындауы барысы туралы тыңдау жұмыстарын ұйымдастыру қажет. Аумақтарды 2025 жылға дейін дамыту бағдарламасы қазір жасалу керек. Жергілікті жерлердегі нақты проблемаларды ескеріп, мәслихат сайлауында партияның сайлауалды бағдарламасының негізіне сол жергілікті бағдарламалар айналуға тиіс. Сондықтан 20 жылдың 1 наурызына дейін әр аудан, әр қала, әр облыс бойынша осындай аумақтық даму жоспарларын дайындайтын болса, сонда біз білеміз, не істеу керек жергілікті жерде. Бұл жұмысты жерлерге партияның ұйымдары бірге қарау керек. Партия жұмысын жандандыруға келетін болсақ, ауқымды жұмыс атқарылып, оң тәжірибелерге қол жеткізіп жатыр деуге болады. Фракция жұмысын күшейту үшін мәжіліс спикері басқарушы партия фракциясының жетекшісі болды, Нұрлан Зайроллаевич. Енді фракцияның қазіргі жұмысы туралы әңгімелесетін болсақ, то рейтинг партии Нур Отан складывается в первую очередь исходя из работы наших депутатских всех уровней. В этой связи надо обратить внимание на следующие вопросы. Первое. Рабочие поездки депутатов фракции мы наблюдаем постоянно. К сожалению, зачастую они очень важные для встречи, для беседы, разъяснения, но они иногда имеют формальный характер, сводятся к посещениям объектов. Причем обязательно вас вводят в парадные объекты, хорошие объекты показать. Нередко одни и те же объекты посещают, но разные депутаты, правда. Многие поездки носят исключительно ознакомительный характер. Как будто вы Казахстан не знаете, как будто регион не знаете. Поэтому центральному аппарату партии скоординировать надо эту работу и построить логистику выездов в регионе. Закрепить депутата за конкретным регионом или группу депутатов. На политсовете я поручил первым руководителям проводить на регулярной основе личные встречи с гражданами в общественных приемных партий, в том числе с выездами в регионе. Сейчас я считаю, что эта работа серьезно улучшилась. Всем первым руководителям такую работу надо продолжать. То есть ближе быть к людям, слушать их.
Следующий. Анализ показал, что депутаты нашей партии недостаточно используют средства массовой информации. Вот о чем я сейчас говорил. Цитируемость остается низкой. Только 21% депутатов освещает свою работу в социальных сетях. При этом активность депутатов маслихатов в новых медиа в 2 раза выше, чем депутатов Мажилиса. Фракция Нур-Отан не всегда проявляет инициативы по широкому спектру вопросов, волнующих общество. За последние несколько месяцев члены фракции Нур-Отан не выразили свои позиции практически ни по одному резонансному случаю, который есть в Казахстане. Фракция могла бы сделать запрос в правительство, профильное министерство и предлагать комплексные разнесения различных ситуаций и вопросов. Это главное правило во время кризисных ситуаций. Ваше молчание снижает общее доверие к политическому руководству в целом. Как показывает анализ, сейчас в госорганах не сформировался четкий алгоритм реагирования на кризисные ситуации. Такие планы должны быть у всех. С учетом правящего статуса партии Нур-Отан, критика в адрес госорганов, депутатов проецируется и на партию. Поэтому я поручил Центральному аппарату партии разработать совместно с администрацией президента конкретный регламент реагирования членов партии, руководителей госорганов на кризисные ситуации с закреплением ответственных должностных лиц. Это надо потом утвердить на бюро Политсовета. К примеру, по земельным вопросам оперативно должен разъяснять министр сельского хозяйства. По строительству заводов и тех, и других, в том числе китайским участием, министр индустрии и инфраструктурного развития. По реальным проблемам руководители филиалов, акимы областей из городов, они должны выходить и разъяснять. Если члены партии не будут придерживаться утвержденного алгоритма и работать с населением, тогда надо ставить о партийной ответственности членов нашей партии. Третье. У нашей партии негибкая структура. Как мне доложили, центральный аппарат уже оптимизировал, начала проводить эту работу. Нужно принять все меры, чтобы исключить бюрократию, всякие процедуры согласования в партии. Далее. Важно не допускать формализма в работе партийных органов. Комитета партийного контроля, Республиканского общественного совета по противодействию коррупции. Мы сегодня обновили состав комиссии, пересмотрели планы. Депутаты, входящие в эти органы, должны активно участвовать в их работе. Вам следует задавать актуальные вопросы в конструктивном русле, предлагать конкретные пути решения, вовлекая нашу общественность. Депутаты и фракции практически не пользуются своим главным конституционным правом законодательной инициативы. Мы уже говорили. Например, вы внесли по потребительским кредитам. В этом вопросе ответственность как потребителя, так и банка. Каждый человек, обращаясь в банк, должен понимать свою персональную ответственность. Все это должно регулироваться законами. За 3,5 года депутатами Мажилиса инициировано всего лишь 16 законопроектов, а правительство более 120. 8 раз разница. Как правило, фракции вносят только поправки, правительство готовит, к сожалению, не всегда проработанные проекты, отсюда недовольство при реализации этих законов. Поэтому законодательную инициативу, возложенную Конституцией на депутатов, надо использовать. Слабая связь депутатов фракции с партией, исполнительными органами. Каждый депутат должен думать, как повышать рейтинг, отстаивать интересы партии. Это наша с вами ежедневная работа. Депутаты – это костяк партии, основа активного электората нашего. Народ делегировал вам через партию соответствующие полномочия. И мы должны работать над решением этих проблем граждан. Тогда и будет расти рейтинг, который привела нас в этот зал. За все эти годы независимости мы совместно много с вами сделали. И этот состав депутатов и фракций тоже, я считаю, хорошо поработал с правительством, местными органами власти. Поэтому сегодняшний разговор у нас, я думаю, будет полезным. Біздің басты мұратымыз неде? Ел арасындағы тұрақтылық, Қазақстанның өркендеуі мен қарапайым азаматтардың әл-ауқатын жақсарту. Сол ғой бәріміздің ойымыз. Жаңағы айтқан әңгіменің барлығы осыған келіп тіреледі. Сол себепті берген уәделерді орындап, күш-жігерімізді жұмсауымыз керек. Болашақтағы
бағдарламамызды жаңадан болатын қазір кірісейік, жақсылап талқылап, фракцияда жергілікті фракцияның басшыларымен ақылдасып, өкіметпен бірге ақылдасып, бірге шығаратын болсақ, бірге жұмыс істейтін боламыз. Осы шаруада барлықтарыңа зор табыс, күшті денсаулық тілеймін. Аса мәртебелі Нұрсұлтан Әбішұлы, сізге біздің фракция жиналысына қатысып, алдағы жұмысымыздың негізгі бағыттарын белгілеп берген үшін алғысымызды білдіруге рұқсат етіңіз. Бүгін алдымызға қойған барлық міндеттерді Мәжілістегі Нұр Отан партиясының фракциясы, үкімет және партиямыздың орталық аппараттың қызметкерлері үлкен абыроймен атқарады деп сендіруге рұқсат етіңіз.